Батыс Қазақстан облысында биыл жауын-шашын мол түсіп, ірілі ұсақты су қоймалары тіршілік нәріне толды. Су тапшылығы өңірдегі ең өзекті мәселенің бірі. Соңғы жылдары өзендер тартылып, мал азығын даярлау қиындап кетті. Әсіресе оңтүстік аудан тұрғындары жем-шөпті жүздеген шақырым жерден тасуға мәжбүр болған еді. Биыл көрші елден алынатын су көлемін 200 миллион текше метрге дейін ұлғайту көзделіп отыр. Ал аймақ жұртының тіршілік нәрін тиімді пайдалануға тырысып жатқан әріптесім Талғат Серікқалиұлы куә болып қайтты. Осыдан бірнеше жыл бұрын бұл жер шабындық алқап болған. Кейін жергілікті кәсіпкерлер бұрынғы өзектің орнына су тартып, мынадай балығы тайдай тулаған тоғанға айналдырады. Ал алыстан ат артып жететін әуесқой балықшылар бұл жерде келешекте туристік орталық болғанын қалайды. Талапқа сай тынығу орнын салуға қолайлы жағдай бар. Тоған шаруашылығы Қарөзен суымен толығатын балықты сарқыл көлі маңында орналасқан. Жалпақталдық кәсіпкер Әлібек Сартаев бұл жерде тауарлы балық шаруашылығын өрістетіп отыр. Мұнда негізінен тұқы балығы өсіріледі. Құрғап қалған өзен көлдер тіршілік нәрімен толыққан соң бұл мекенге аң мен құсы қайта оралыпты. Мақсатымыз туған жер табиғатын тиімді пайдалану, сулы, нулы жерді пайдаға жарату. Аумағы 110 гектар жерге мыңдаған түп үйеңкі мен қарағаш ектік. Жоспар көп. Істейтін шаруа да шашетектен дейді іскер азамат. Бастағанымызға 5 жыл болды. Мына қазіргі жағдайды өздеріңіз көріп тұрғандай, мына қазір керемет. Табиғат жанданып, мына су келгесін жерде бүткіл су тіршіліктері жанданып айналады. Мына балықты өздеріңіз көріп отырсыздар ғой жаңа. Әртүрлі балықтар бар. Асылмен мен де өсіріп отқан карптарымыз, карп тұқымы жылдам өседі. Мысалға 3 жыл бұрын салған шабақтарымыз қазір 5 килограммға шейін барды қарып тұқымдар. Бұл жерлерге үй салғымыз келеді, жаңа егістер еккіміз келеді. Таптар шығар. Қанеке шығарыңыз, шығарыңыз. Жалпақтал ауылына осындай көктем сезон уақытта осындай еш қай жерде осындай икра шашатын уақытта балық аулатып отырған жоқ шамалы жерде. Жеке қожалық осындай зәтті өздерінің су қорғауына жақсы жағдайда жасалған. Адамдарға балық аулауға ыңғайлы жер. Трансшекаралық Сарыөзен мен Қарөзен бастауын Ресейдің Саратов облысынан алады. Соңғы 4 жылда Қосөзен арнасы алғаш рет толып отыр. Соның нәтижесінде аймақтағы каналдар мен көлтабандарға мол су түсті. Бұл тірлігі төрт түлікке тәуелді Ақжайық, Қазталов және Жаңақала аудандары үшін шаруашылықты өрістетуге тамаша мүмкіндік. Сарыөзеннің суы деген ол бірінші мына шөп шауға көлдіктерге толтырып оны өнімі шығады. Ол деген сол өнім көп болса шөп тарзандайды. Ол әлеуметтік жағдай, мысалы халық деген көбісі қар мал ұстап отыр ғой. Сосын мал суаруға жағы деңгейі жақсы болса су да таза. Сосын экологиялық жағдайлар бар жағы балықтың өсуіне. Сол халық деген сол судың жағасында тұрғандар балығын аулайды. Өкінішке қарай аймақтағы ең ірі су қоймасы Жайық өзенінде әзірге су деңгейінің көтерілуі байқалмайды. Жайықтың деңгейі биыл 395 сантиметр болды деп қазір түсіп отыр. Бүгінгі таңда 270 сантиметрді құрайды. Биыл Ресейден 197 миллион су аламыз. Оған төленетін қаражат 5 миллиард 164 миллион теңге. Бұл республикадан бөлінген қаражат. Биыл енді былтырға қарағанда жергілікті тасқын суы молдау болды. Оған мысалы дәлел Қаратөбе ауданында, Шыңғыл ауданында, Бөрлі аудандарында су тасқыны мол болды. Жақсы баяу жағынан Сарыөзенге мол су түсті. Тіршілік нәрін тиімді пайдалану мақсатында Жалпақталда су қоймасын салу көзделіп отыр. Жайық суын көшім жүйесіне шығаратын сорғы станциясын қою да жоспардағыс. Арнасы толған су қоймалары өңірде ата кәсіптің өрістеуіне жол ашары сөзсіз. Дегенмен Жайық өзенінің жағдайы қалпына келу үшін кешенді шаралар қолға алынуы тиіс. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.